Ассалаумағалейкум, қалың елім, қазағым. Серікжан, 11 наурыздан бастап Астанадағы Жаңаөзен көшесінде, яғни 6-шы үйде менің үйімде болды. Бәрі жақсы болды деп айта аламын, бірақ бір жағдайды осы көпшілікке мәлім еткім келіп отыр. Наурыздың 15-і күні біздің үйге біз шақырмаған жедел жәрдемді жіберген біреулер және Серікжанды сол менің үйімнен алып кетпекші болды. Сондықтан мен өзім Серікжанның жолдасы ретінде осыдан кейін Серікжанның қауіпсіздігінен алаңдай бастадым. Осында сіздерге жеткізіп отырмын.